Есек пен Саршұнақ. Бір күні Саршұнақ бақшаға кіреді де өсіп тұрған көкөністің әптер-тәптерін шығарып бүлдіреді. Бақшашы ұстап алыпты да сілейте сабапты. Саршұнақ есінен танып қалыпты. Бақшашы оны өлдіге санап қоршаудың сыртына лақтырып тастапты. Есеңгіреп жатқан Саршұнақ аздан кейін есін жинайды да сүйретіліп барып шалғынның арасына еніп кетіпті. Сол арада біраз тыныққаннан кейін орнынан тұрып арғы жақтағы тоғайға барыпты. Сол жерде оның қиыспас досы Қасқыр тұрады екен. Сүйретіліп барып Қасқырдың апанына кірген соң Саршұнақ өзінің көрген қорлығын айтып, таяқ зардабынан оңалғанша Қасқырдың апанын паналай тұруды өтініпті. Қасқыр досының бұл тілегін қабылдап, бір бұрышқа жатқызып қояды да өзі қонағын тамақтандыру үшін жем іздеп кетеді. Айналаны түгел шолып шығады, ештеңе таба алмайды. Апанына сопиып босқа айтады, қамығып. Досының бұл кейпін көрген соң Саршұнақ, досым бері қара дейді, көңілін аулап. Осы маңдағы бір ауылда саяқ жүретін маған таныс бір есек бар. Мен жорғалап болса да соған барайын да осыраға ертіп келейін. Сен осында тоса тұр. Екеумізге сол есектің еті бір аптаға жетер. Ой, досым ай, мұның қандай жақсы ақыл дейді Қасқыр қуанып. Қысылтаяңда сүйеніш болар нағыз досым екенсің ғой, тезірек барып келерсің. Саршұнақ сүйретіліп апаннан шығады да әлгі өзі көріп жүрген есекті іздеп кетеді. Ауылға таяп келсе, есек ауылдың сырт жағындағы тақырдың шөбін түртінектеп жайылып жүр екен. О, досым дейді Саршұнақ қасына жетіп барып. Бұның не? Байқаймын, бұл арадан сен аузың толып шөп жей алмайтын түрің бар ғой. Шөп-шөктеріп жүргенің қалай? Білмеушімең. Анау тоғайдың арасында балауса шалғын жайқалып тұрған жоқ па? Жүр, мен сол араға ертіп барайын. Шалғынға мал тығып жүресің. Аз күннен кейін қарның қампиып, балықтай болып семіріп шыға келесің. Мына жерден не жеп жүрсің? Түріңді көріп жаным ашиды. Тарамысыңа ілініп, тырайып тұрсың. Сүйегің сорайған апарықсың. Молшылықты естіген соң есектің аузынан сілекей ағып, Саршұнақтың айтқанына көнетті, шалғынды жерге бармақ болады. Сөйтіп Саршұнаққа ілесіп жүре береді. Біраз жерге барған соң таяқтың зардабынан әлі кетіп қалжыраған Саршұнақ өзінің шаршағанын айтып есектің жотасына мінгізіп алуды өтінеді. Жұдырықтай Саршұнаққа жанашыған есек сол арада оны арқасына мінгізеді де әрі қарай жорғалап жүре береді. Тоғайға жақындау бір төбенің басына шыққан кезде қарсы алдындағы шалғынның арасында көкжал Қасқырдың жүргенін байқап қалады. Сол жерде жүрісін тоқтатып, қабат деген ай деп өкінеді есек қамығып. Ауылға барып қайтпасам болмады. Неге? Не бітіресің деп сұрайды Саршұнақ таңданып. Әке шешемнің мұраға қалдырған мүлкін үйге тастап кетіппін дейді есек. Ал жолға шыққанда қауіптен қорғайтын қасиетті зат еді, соны алып жүруім керек. Осыны айтады да жалт бұрылып ауылға қарай шапқылай жөнеледі. Жолда келе жатып, әкесі өлерінің алдында қайда жүрсең де әрқашан тастамай алып жүр, қауіп қатерден сақтайды деп беріп кеткен мүлікті алмай шалғынға бармайтынын айтады. Сол бетімен ауылға келген соң есек ышқана ақырып қоя береді. Оның ащы даусынан шошып оянған ауыл иттері өре тұрып шулай үріседі. Осы айғай сүреңнен ес шыққан Саршұнақ есектің жотасынан секіріп түсіп, жан сақтайтын тесік іздей бастайды, бірақ жасырынып үлгере алмайды. Иттер тарпа бас салып түтесін шығарады. Біреуге орғазба, өзің түсесің деген сөз содан қалыпты.